Бил Казахстанның Еуразиялық экономикалық одағы аясындағы сауда айналымы 4%-ке артып, 12,6 миллиард долларға жетті. Бірақ біздің ел шетелге негізінен шикізат өнімдерін тасымалдаған. Сауда және интеграция министрі Серік Жұманғаринның айтуынша, дайын тауар жіберуге еш кедергі жоқ. Бірақ Қазақстанда өңдеу өнеркәсібі әлсіз болғандықтан басқа мемлекеттерге ұсынарымыз аз дейді ол. Соған қарамастан, еліміз одақ аясындағы жұмысын жалғастырады. Бүгін сенаторлар Еуразиялық экономикалық комиссия мүшелерінің қызмет мерзімін 5 жылға дейін ұзарту туралы бастаманы қолдады. Жаңа заңның жобасына сәйкес, бұл азаматтар 3 жылда 1 рет аттестациядан өтеді. Біздің жіберетіміз шикі товарлар ішінде. Мұнай, газ, басқа шикі заты. Неге олай болатынды, бәрімізді білеміз. Енді өзіміздің өндірісімізді өндеу керек, дамыту керек. Ешкім, бұлай жалпы айтқанда, нақты, қазіргі уақытта кедергілермен тосқауылдар салмайды. Мына Қазақстандықын алмайық деп.